Австрияның жаңа канцлері болып алғаш рет әйел адам тағайындалды. Бұл туралы австриялық Кронен-Цайтунг газеті жазыпты. Федералды президент Александр Ван дер Белленнің шешіміне сай Бригитта Берлайн алдағы 40-те мерзімінен бұрын өткізілер парламент сайлауына дейін республиканың министрлер кабинетіне басшылық етеді. Ол жасақтайтын жаңа үкіметтің құрамын кейін федералды президент мақұлдауы тиіс. Басылымның жазуынша мамыр айының орта шенінде елде саяси дағдарыс орнап, Себастьян Курц бастаған үкімет отставкаға кетуге мәжбүр болған еді. Бұрынғы вице-канцлер Хайнц Кристиан Штрахпен. Берлайн ханым Австрияның уақытша үкіметін жасақтайды. Осыдан кейін бұны федералды президент мақұлдауы тиіс. Егер бәрі ойдағыдай болса, жаңа үкімет алдағы 42-ке дейін өз міндетін атқармақ. Деп жазады басылым. Берлайнның өзі канцлерлік қызмет үш ұйықтаса түсіне кірмегенін айтады. Бірақ ел игілігі үшін адал қызмет етіп, жауапкершілік жүгін көтеруге дайын екендігін жеткізді. Дональд Трамп Мексикадан тасылар тауардың барлық түріне 5%-тік баж салығын салуға пәрмен берді. Бұл туралы президент твиттеріне сүйенген NBC News телеарнасы хабарлады. 10 маусымнан бастап Құрама Штаттар Мексикадан жеткізілер барлық тауар түріне 5% көлемінде баж салығын салады. Мексикадан ағылған заңсыз мигранттардың нөпірі тоқтамайынша салық көлемі өсе береді. АҚШ президенті твиттердегі парақшасында осылай жазыпты. Дональд Трамптың бұл шешімі мексикалық сыртқы істер министрлігі үшін төбеден жай түскендей болды. Министрлік өкілдері бұл бастаманың зардабы елге ауыр тиетінін айтып отыр. Мексика АҚШ пен Канада арасындағы жаңа сауда келісімі ратификацияланып жатқан кезде Мексика қол қусырып қарап отырмайды, дейді дипломаттар. Мексика президенті Андерс Мануэль Лопес жалма-жан ақ үй басшысына хат жазыпты. Хатта әлеуметтік мәселелердің салықты өсірумен немесе мәжбүрлеп күш көрсету шараларымен шешілмейтіндігіне тоқталған. Ел конгресінің келісімін күткісі келмеген АҚШ президенті Мексикамен екі ортада салынар қабырға құрылысына қаржы бөлгізбек. Телеарна тілшілерінің хабарлауынша, америкалық-мексикалық шекараның бойынан қабырға тұрғызу Трамптың 2016 жылғы сайлауалды бағдарламасының негізгі пункттерінің бірі болған көрінеді. Алайда Калифорния штатының соты қорғаныс министрлігінің ақшасына қабырға тұрғызуға тыйым салыпты. Көне замандардан жеткен ДНК-ны зерттеген ғалымдар Шығыс Африкада мал баққан бақташылар мен шаруалар туралы тың деректерге қол жеткізді. Археологтар мен генетиктер бірге жүргізген зерттеу кезінде африкалық шаруалардың қалай пайда болғаны және олардың Сахараның оңтүстігіне қоныс аударғаны туралы деректер мәлім болды. Зерттеушілер Танзания, Кения мен Замбия музейлерінде тұрған 41 адамның сүйегінен алынған ДНК-ға талдау жасады. Осылайша маман азық түлік өндірген алғашқы адамдардың кім болғанын анықтады, дейді ғылыми жұмыстың қосалқы авторы әрі антропология мен гуманитарлық ғылымдар кафедрасының профессоры Мэри Прендергаст. Зерттеу жұмыстарының арқасында Шығыс Африканың тарихы эволюцияның тәуелсіз орталығы ретінде танылды. Адамдардың қолға алғаш рет қой ешкіні үйреткені мәлім. Әлі күнге бұл жануарлар Сахара тұрғындарының күнкөріс көзі. HBO түсірген Чернобыль телехикаясы жаңа рекорд орнатып, тіпті тақтар ойыны фильмінің көрсеткішінен де асып түсті. Бұл туралы ағылшындық Метро басылымы жазыпты. Әлемдегі ең ірі мәліметтер базасы мен кинематография туралы IMDb веб-сайты көрермендер жоғары бағалаған 250 телешоудың рейтингін түзіпті. Қазір осы тізімде америкалық телевизиялық желінің жаңа туындысы Чернобыль атом электр станциясында болған ірі апат туралы жаңа хикая көш бастап тұр. Бұл фильм ықтимал 10 балдың 9.6-сын иемденіпті. Фильмге 1986 жылы Чернобыль атом электр станциясындағы жарылыс арқау болған. Телетуындыда апат аймағында өмірін қатерге тіккен қарапайым азаматтардың ерлігі баяндалады, деп жазады автор. Хикая Украинадағы жағдайға әлем назарын аударды. Ресейлік мамандар бұл туындының қисынсыз тұстары көп екендігін айтса да, фильм көрерменнің көңілінен шықты.